Баланы анасы тәрбиелеу керек. Баланы анасы тәрбиелеу керек деген пікір дұрыс па, бұрыс па? Баланы жұмсақтау керек, кішкене тәрбиелеу үшін ана тәрбиелеу керек. Енді қалай қаталдығы кішкене болу керек, әкенің қаталдығы болса, кішкене қорғанады ғой балалар. Екі жақтан да болған дұрыс болады. Мысалы, ер балалар үшін әкенің тәрбиесі өте қажет. Шешесі мен әкесі бірге тәрбиелеу керек негізі. Жалғыз анасы тәрбиелеу деген дұрыс емес сияқты. Жоқ, енді ол конечно, енді әзіргі заманға байланысты барлық ер азаматтар өзінен ары жауапкершілікті әйел азаматтарға шауып қойғысы келеді. Әкесі де анасы да тәрбиелі, екеуі де болу керек. Бұрыс, қате ол. Бала не қылды, толық семьяда өссе әкенің тәрбиесін даже 10 мектепте бере алмайды дейді. Әрине, анасы тәрбиелеу керек. Бірақ тәрбие мәселесінде әкенің де рөлі үлкен екенін айту керек. Баланы тек анасы тәрбиелеу деген ол дұрыс емес. Баланы әкесі де, шешесі де тәрбиелеу керек. Жоқ, қате. Жоқ. Отбасы болғаннан кейін әкесі де, анасы да қатысу керек оған. Әкесі енді уақытсыз көп болмайды. Ол жағына енді түсінуге болады әкенің. О баста аталарымыз бала әженің бойында өсті, қасында әже тәрбиесін көрді. Одан абайды тәрбиесін алға тартамыз. Сөйтіп жаман болған жоқ қой дегені, осы ана тәрбиесіндегі әкенің рөліне жете мән бермейміз. Негізінен ана тәрбиесінің сыртында ұдайы әке тұрады, ер азамат тұрады. Ұлттық тәрбиенің негізі ана өзінің күшін бала тәрбиесі, балаға берген тәрбиесінің рухын әкеден алып отырады. Өйткені тыйымның түрі әкең білмесін, әкең естіп қоймасын, әкең келе жатыр, әкеңнің алдынан шықпа, әкең деп ұдайы тыйым негізінде әке алға тартылып отырады. Сондықтан да бірыңғай ана тәрбиесінде өскен сияқты болып көрінгенімен, бірақ оның сыртындағы негізгі мәнге біз жете ескере бермейміз. Ал осы ескере бермегендіктен осы арадағы әкенің балаға әсері қазір ұмыт қалды да. وَلِلرِّجَالُ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ وَاللَّهُ عَزِيزٌ حَكِيمٌ. Яғни әйелдерден көрі ер азаматтардың дәрежесі жоғары деп келеді. Сол себептен әуелі отбасындағы тек қана әйел затының өзінің ұрпақтарына тәлім тәрбие беруі онымен шектелмеу қажет. Міндетті түрде ер азаматтың үлкен септігі керек. Баланы дүниеге әкелуге себепкер әке болғаннан кейін оның өмірдегі тәрбиесі шіретіп дүниеге келгеннен бастап ол іште жатқаннан әкесін сезінеді екен нәресте. Сондықтан әкесі мен анасы лажы болса қатар тәрбиелесе, және де ол кішкентай жесем, ішсем, білсем деп жаңағы ненің тәтті, ненің ащы екенін түсінуге ұмтылған шақтан бастап әкесі мен анасының көз алдында өскен бала ол еркін өседі. Ол жасық болмайды. Әке тәрбиесі өзінше бөлік, ана тәрбиесі өзінше бөлік. Ана мейіріммен тәрбиелейді. Ана көбіне аяушылыққа барады. Ана көбінесе әйел адамның жүрегі жұмсақ болғандықтан еркелікке жіберіп қоюы да мүмкін. Әке де еркелетеді, бірақ әкенің қабағы деген болады. Әке түзде жүрсе де, бұрыннан атамыз қазақ балаларын тәрбиелегенде әкең келгенде деп сөйлей ме, бала соны біліп, әкем келгенше мен қателік істемейін деп жүреді. Сондықтан да баланың тәрбиесін тек анасына ғана жүктеп қою деген ол баланың болашағына балта шабу. Дүниеге бала келді, бұның тәлім тәрбиесін тек қана анасы береді, оны ана ғана тәрбиелейді деген ол қате пікір. Өйткені әке менен ата-ананың тәрбиесі екеуі бірдей, бөліп жаратындығы жоқ. Себебі ана жүрегі өте жұмсақ, мейір шапағатты. Әкесіне қарағанда ананың бауырында сәби көбірек болады. Сол үшін әрине ананың да ықпалы өте зор. Бірақ ер азамат та оған азамат ретінде, еркек ретінде қатал жерде қатал тәрбие беретін, жылы сөз айтатын жерде жылы сөз айтып,
Uzun sözün kısası, imanda azamat boluğuna iki ülken atsalısı gerek. Ne sebepte kibirevler balanı anası tərbiyeliu gerek degen pikirde ustanadı? Akeder jaltaqtap, yerinşektik dep, jumıs istemey, jumıs istegisi gelmey, jawapkerşilikten kaşıp jür. Yer azamattar jawapkerşilikten korkat. Jawapkerşilikten kaşu degen mesele ma. Mümkün kaşqalaqtaytın çıgar, akesi kazir jeñilde oylaytın çıgar. Bas kulttarga elikti, eliktep kettik biz kazir köbiresi. Baska Evropaga eliktedik, mura özümüzdik, mura körşülerge eliktedik. Akesi hoş özünçe bolgonga jumustan kelip dem alıp piv içip kakao içine eli dem alıp bulay eli noşne klublarga barıp sonday köp kazı özleri jastar 30-40'a girse de kak butta bir özleri bir 20 jastar aldacak sezinetin onlar köp özün mindetine kaşıp akelik parzından kaşıp jürgen onday jigitter bar endi özümüzdün de aramızda bar bulay qaraganda jawapkerşilikten kaşu deymiz ba elde Уақтын шектеулігі дейміз бе? Ол өздерінің шаруашылығына қарап жүрген шығар. Ер адамдар басқаша өзгеріп кетті. Қоғамдық жағдайдың әсері болды, баланың қараусыз қалған кезеңдері болды. Осы кезде жаңағы негізгі күшті қуатты әйелдерге бұрып қойғандығымыз, жауапкершілікті соларға аудара салғандығымыз да өзінің әсерін бермей қойған жоқ. Әкені айбар тұту мәселесін әйелдердің өзі ұмыт қалдыра бастады. Сөйтті де бұл негізгі бар жауапкершілікті өздері алған сияқты, өздерінің тәрбиесі жетімді сияқты болып, көп шаруаға өздері араласып кеткеннен кейін де жаңағы әйел тәрбие, ер тәрбиесінен тысты өздерінің берген тәрбиесі жеткілікті деп қабылдады. Бұл ерлік ұрықты тәрбиені мінезді бізде қалдыра аламыз деп ойлады. Жеңілдің астымен ауырдың үстіме жүргісі келуді қалайды. Сол себептен жаңадегі қазіргі таңдағы көп жесірлер бала шағасын тәрбиелеген кезде осы өзінің ұлдарына ер азаматтың тәрбиесі жетіспей жататыны хақ. Қазіргі кезде ер азаматтар шын мәнінде жауапкершіліктен қашады. Иә, ол жауапкершіліктен қашып баланы қалай тәрбиелеу керек? Анасы тәрбиелейді ғой деп. Иә. Жұмыс басты қол тимейді деп, жұмыс басты болса да болмаса да бір әйелге қарай оны ауыстырып қойға болмай, соған жауапкершілікті таныту керек. Кейбір ер азаматтар ойлайды, мен сырттан дүние тауып, осы бала шағамды асырап, бүткіл барлық дүниені тауып тұрмын ғой, менің енді осы шаруам жетеді. Баланың тәлім тәрбиесі ол әйелге байланысты ғой, ол әйелдің шаруасы ғой десе, әрине ол қателік. Дүниені де табу керек, бір мезгіл әкелік аталық қамқорлығын жасап, тәлім тәрбие берсе, нұр үстіне нұр болады. Бұрынғы ата-бабаларымыз әйелді алып, баланы қалай тәрбиелеу керек, ерді қалай тәрбиелеу керек, соның бәрін тәлім беріп, үйретіп, әйелін сондай баланы жақсы тәлім тәрбие беретіндей жағдайға жеткізіп қойған. Әзіргі азаматтарға айтатынымыз, сол алған өмірлік жарыңды жақсылап тәлім бер ата-бабаларымыз секілді. Сол балдарға мынадай тәлім көрсететін жол көрсет. Олар келешекте адасып қалмайтындай болу керек. Мынау тәрбиеге өте жеңіл қарауға болмайды. Себебі пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллам әкесінің балаға беретін тәлімі бөтен, орны бөтен деп айтқан. Баланы анасы тәрбиелеу керек деген пікірді ұстанудың зардаптары қандай? Қаталдықты оқпай, бұл қалай қаталдық болғанын оқпай қалады. Оны білу керек бала, білу керек. Қой дейтін жерде, мысалы, тыйым салатын жерде әке айтып отырмаса, кішкене ол әйел несіне сондай пайда болады деп ойлаймын мен. Ер жағынан білетін кемдеу болса, ол енді дұрыс емес. Әкенің өзінің әкелік қасиеті болу керек. Бала өзімен өзі болып өседі. Зияны бала азап шегет болды, төмен тәрбиеде өседі. Бала сосын көшеде жүреді өмір бойы. Шешенді тыңдамай кетеді бара-бара. Енді жақсы енді қасында әжесі, атасы болса, біз сияқты жас үлкен кісілер енді біз бар білгеніміз, әкешемізден, әжелерімізден естігенді мен айтып отырам тәрбие қылып балдарыма, немерелеріме, например. Ойындағы мынадай намыс қойлық, жігіттік, бір отан қорғаушылық деген мінез көмесе әке тәрбиесімен ғана қалыптасатын дүниелер. Қазақ бір-бірін танымай кетеді, қазақтар да бір-бірін танымай кетеді. Оның ар жағы
күңгүрт балам. Сен болууга тийсиз. Шешеси деп тарбиялап атырсың. Өмүргө деген кулчунуса жок болот да, ашылып кетүү мүмкүн сол кайгыдан жаңа бала кыялый болуп кетүү мүмкүн. Инде босап кетет акесинин акылын тыңдамаган, акелин акылын сурап бир тирлик бастамаган бул балдарга өтө кыйын. Бирингай тәрбиенин бир жакты жүрүү бала санасын әсер этет. Ол сол нәрсені бойына еккендіктен де, сол соған ыңғайлана тәрбиелегендіктен, бұл бұрыннан қалыптасқан жүйе бұзылады, ауытқушылық болады. Ол ауытқушылық тұрмыстықта ауытқушылыққа ұласады, психологиялық ауытқушылыққа ұласады, оның ортасына әсер етеді. Ауытқығаннан кейін ол оң нәтиже бермейді. Ол ер азаматтың бойындағы мінез қалыптаспағандықтан көптеген қазіргі заманда мынау қыз деке деп жатамыз ғой. Сондағы кішігірім бір шама жақын тұрады. Біріншіден. Екіншіден, алар болса қоғамда да үлкен ер азаматтың отанды қорғау алдында да, яғни қазіргі таңдағы мына әскери борышын өтеуде де үлкен әлсіздік танытып жататындар болады. Ол ертең анасының тәрбиесін көрген, ол отбасын құрған күнде де әйел затының қадір-қасиетін түсіне алмайды. Яғни өзінің ұрпағына да әкелік міндетін, әкелік тәрбиесін бере алмайды. Әкенің тәрбиесін көрмеген ол ертең сыртқа шыққан күнде де өмірдің неше түрлі тауқыметін тартқан сәтте де соған төзе алмай, жігері құм болып сол нәрсеге шыдас бере алмайды. Отбасы ошақ қасында ана мен әкенің жарасып әңгімелесіп отырғандығы, және балаларын еркелеткендігі, және үйдің ауласында жүріп әкенің тал отырғызғаны, гүлдерін суғарғаны, немесе отын жарып жатқаны бәрі баланың көңілінде қалу керек. Ана мен әкенің балаға деген махаббаты, ана мен әкенің қамқорлығы, аялы алақаны баланың жадында қалады. Ол қара нан жесе де, қара су ішсе де, әкесі мен анасының мейіріміне бөленіп, отбасында бір-бірімен сыйластықта өмір сүрсе, ол болашақта мейірімді, өзінің де бала-шағасын мейіріммен тәрбиелейтін ұрпақ болады. Мейірімге зәру болып, әкесін үнемі сағынып, жолға қарап өскен бала қандай, әкесі мен анасының махаббатына бөленіп өскен бала қандай. Әке көрген оқжанар, шеше көрген томшер деп. Демек, әке көрген адам оқжанат дегені, елін қорғау, отанын қорғау деген сияқты нәрселерге сонда жігерлі қылып өсіру мүмкін. Ал енді әке көрмесе қайтып оқжанады. Ер азаматтың білетін нәрсесін әйелі қалып баласы білмейді, соны тәлім бере алмағасын, сонда көп жерлерде тәлім тәрбиесі ақсақтап жатады. Сол үшін әке тәрбиесінің орны бөтен. Қазір шын мәнінде мына қоғамда мектепке барсаң да, бақшаға барсаң да, шын мәнінде көп тәлім тәрбие беретін, ұстаздық жасайтын көбінесе ерге қарағанда әйел адамдар. Алланың нұры жоқсын, қыз балдарға, әйел балдарға сол шамалар келгенше балдарды тәрбиелеп, балдарды жолға салып, білген нәрселерін бәрін үйретіп отыр. Өйткені ол өзінің бойындағы бар нәрсенің бәрін беріп отыр. Оларға рахмет. Ал бірақ еркекші, әйелдер босанып атқанда ер азаматтар, ай, қыз бала ма екен, ер бала ма екен деп сұрайды. Сонда біреулер енді ер бала болса деп, ой, қуанып, ер бала болды деп қуанады. Сол қыз бала болса, қап қыз болыпты-ау деген сияқты. Жарайды енді, қыз болса да, ұл болса да қайсысын жақсы көресің? Сол ұлды жақсы көретін болсаң, соның оған демек тәрбие беруіне де асығың керексің. Қыз бала болса, қыз балаға да тәрбие беруге асық. Қалай жақсы көрсең, соны тәрбие беруіне де жақсы көруің керексің. Баланы анасы тәрбиелеу керек деген пікірдің бұрыстығын қалай түсіндіреміз? Ақылдасып, былай кішкене біреу қатты сөйлесе, біреу жұмсақтап сөйлеп баланы. Қандай жағдай болмасын, бөлек болған жағдайда да тәрбиесіне араласу керек, көру керек. Ол өзің ғана ойламай, кейін баланың болашағын ойлау керек. Үйретіп, айту керек адамдарға. Енді үйде ауызбірлікті, әкесі де, шешесі де, бірдей ауызбірлікті балаға бірдей қарап, бірдей тәрбиелеген дұрыс деймін. Өзің өзің берік бол, көршіңді тұтпа дейді. Сондықтан өзімізге берік болуымыз, өзіміз ұлттық баяғы ата әке бабаларымыздың тәрбиесіне қарай ауысуымыз керек, балалар солай тәрбиелеуіміз керек. Әкелер тоже өзінің қандай ответственностін білу керек, мындай орысша айтқанда өзінің жауапкершілігін да үлкен жауапкершілік әкеде.
Потому что если мамасы еркелетет, она анча-мынча сөзге айтса, оны тыңдамай койгон. А акеси, например, мындай катты сөз менен айтса, ол коркады да, ол тыңдайды, айтканын кылады. Правильно? Акеге энди Алла инсап берсин дейсин. Баарлык кейбир кай адамга да Алла шыдамдык, сабырлык инсап берге деп тилейбиз. Сана берсин дейбиз. Ол бая мен әжем марқұм айтатын еді. Аққа құлақ қатсаң ағып кетеді, құйма құлақ қатсаң құйып алады деп. Әке болғансын, баланы дүниеге әкелгенсін, оған шамнағы тәрбие беру, оған жаңағыдай оны үлкен қып азамат етіп шығару, ол шамнағы ол атана, ана да әке де бұл мәселеге шамнағы үлкен жауапкершілікпен қарап, сондай бір өзінің азаматтық дейміз әкелік парызын орындау керек. Жаңағы біз айтып жатамыз ғой, бала алдындағы ата-ананың міндеті бар. Ол жаңағы бірінші жаңағы балаға жасап ат қойдың ба, жасап болашақ жаңағы өзіне дұрыстап дұрыс жолға салып жүру, кейін болашақта азамат етіп шығатындай үлкен бір бойында адамгершілік қасиеттерін қалыптастыратындай бір қасиеттермен жаңа қалыптастыру болсына, ол үлкен міндет. Сонда бұл міндетті жаңа әке де, ана да, жалпы әке, ана да емес, ұстаз емес, жалпы қоғам бұған жауапкершілікпен қарау керек. Әркім өзі ойына келген нәрсені істемеу керек. Қоғамның бір жақсы программасы болу керек. Әлеуметтік. Ол әкелерде мен ойлаймын, жақсы өмірден олай баласын отказ етпейді. Шешесіне көмектесу керек. Бала деген өзіне де, оған да екеуіне де бірдей ғой. Қалай етсе де, олай етсе де. Сондықтан ешқандай оны бұзуға болмайды, бірақ олар өздері ойлау керек. Ата-ананың советі дейді ғой баяғы. Сондай алқа құру керек негізін тәрбие туралы. Ата-ана да, ана да тәрбиені дұрыс бере біле білу керек. Анасы мен әкесі бір-бірін қоштап тұрса, бір-бірін неғып, балаларына да солай айтып, әкең келеді жұмыстан, олар ақша тауып жатыр. Әйел тәрбиесіндегі ұлттық тәрбиенің астарына жете мән беру керек. Және әйел ердің орнын балаға сіңіре алу керек. Тәрбие барысында ертеңгі болашағым балдарымен бірге астастыра ойластыру. Менің болашағым, ертеңгі жетістігімнің көрінісі балам арқылы қол жеткіземін деген арман бұл адам әр отбасында тән. Сондықтан да оған жеңіл қарауға болмайды бұл нәрсеге. Сондықтан ол ағаттықтың бар екендігін сезінгеннен кейін бұған сол ағаттықтың орнын толтыру мәселесіне бетбұрыс жасау керек. Баланың болашағы, ол бала мемлекеттің бір бөлшегі, азаматы екендігін, оның отбасына дегенгі әсерінің ертеңгі көрінісі, мемлекетке деген тигізген пайдасынан асасып жататындығын бәрін ойлаған кезде, отбасының өзі шағын мемлекеттік тұрғыдан мән берсек, бұл оң нәтиже береді. Жалпы жеңіл қарауға болмайды. Пайғамбар саллаллаху алейхи уассалам хадисінде келтіреді, Тирмизиде жеткен хадисте, әкенің баласына берер үлкен сыйлықтардың бірі тек тәрбие деп келтіреді. Сол себептен әкелік қазіргі ер азаматтардың көпшілігі өзінің отбасындағы ер азаматтық міндетін, ер азаматтық борышын сезіну қажет. Еркек болып, ертең ел басына күн туса, еркекше ел қорғайтын, немесе өзінің отбасын тәрбиелеген кезде де еркекше қимылдап, ер азаматша тәрбиелей алатын бала қып тәрбиелеу үшін менің ойымша ер азаматтардың тәрбиесі өте көп. Ол ер азамат өзін ер азамат сияқты сезіну керек. Әйелдің алдындағы хақын, баланың алдындағы хақын түсіну керек. Баланы тек тойдырып қою емес, тәрбиелеуді де білу керек. Сонымен қатар баланың үш жұрты бар екендігін, үш жұртына кімге қандай дәрежеде қатынас жасау керек екендігін балаға түсіндіріп өсіру керек. Әке түзде жүріп, мал тауып келіп тәрбие көрсетсе. Баланың тәлім тәрбиесін екеуі бірдей беру керек. Анасы мейір шапағатын берсе, ер азамат өзінің шандай қаталдығын, ерлігін, сондай батырлығыменен, осындай жауапкершілігіменен балдарды тәлім тәрбиелеуге алу керек те тәрбиелеу керек. Ата-анасының арқасында, болмаса өзінің арқасында сол ажырасқан бірлі екілі балдарды асырауы мүмкін, жақсы киім кигізіп тамақ ішкізуі мүмкін, келешекте үй машинат те алып беруі мүмкін әкесіз. Ол болады, мен өзім күнімді көремін сен жаңағы әкесіз деп қатты жағы ашуланып, балдарымен ажырасып кетпей, оның негізгі түбін ақырын ойлану керек. Ол дүние мәшіне киім табылады, бірақ әкенің тәрбиесі, әкенің мейірі, әкесіз өскен баланың тәлім тәрбиесі бәрібір жетіспей тұрады.
ol kelecekte üylense de bunun akesi kim degende sol akesinin yanında turatın anasının yanında turatın menin ulum dep aytatındai jağdayda jalğız turup akesi turup jalğız turgandan göre sonu ajıraspaya koylanıp kebir katelitlerdi keşirip kebir katelitlerdi boy orundurmay aşuğa verilmey akesiz baldardı ösürmey sol atanasımen birge ajıraspay otan bolıp ketkendere dürüst dep oylayım.